Ақштың президенті Дональд Трамптың солтүстік Корея лидері Ким Чен Ынмен кездесуі жоспарланғандай маусымның 12-сінде өтпеуі мүмкін. Бұл турасында Ағы қожайыны сейсенбі күні тілшілерге мәлім етті. Сонымен қатар Трамп, солтүстік кореялық лидер, бұл саммиттің болғанын қалап, оған дайындалып жүр деп санайтынын жеткізген. Бұл солтүстік Корея және бүкіл әлем үшін жақсы кездесу болу мүмкін деген пікірдемін. Алайда біздің белгілі бір талаптарымыз бар. Және біз соған қол жеткізбесек, ешқандай жүздесу болмайды деді Трамп. Дегенмен ол Ақштың Пхеньянға нақты қандай талап қойып отырғанын айтқан жоқ.